жүре береміз қорқып. Айтып көрем. Жаңа басшы жұмыс істемей ме? Кетсін орнына. Халықпен жұмыс жасау керек. Кем болса да. Бұл не бұл? Басшылық, сұмдық. Таңғы 6-та бастап ертеңгі кіретін очередке ақтан бері жүр дейді очеред бастары. Бірақ 2 айдан бері жүр дейді. Кім мына басшы, соның басшысы? Еші бұл халық бұла қиналу керек. Кім жауап береді осының бәріне? Неге бір машина дейді? Неге бір жерде береді? Неге Сарыағаш дейді? Түркістанда бермейді. Ол не басшылық? Дұрыс па дұрыс емес? Анасы уайымдап отыр. 2 күннен бері балалар соның астында. Қанша жігіттің бала-шағасы отыр үйінде тұр. Жұмыс істегендер басшылар, ол болмайды бұл. Қашан қалып келе бересіздер? Бұл не бұл? Бардақ қой бұл. Кім жауап береді осының бәріне? Бір прав алу үшін 2 күн очередь қою керек. Дұрыс па дұрыс емес пе? Қойыңдар, 3 автобус қойыңдар, 3 машина қойыңдар керек болса. Отан бар, армақ бар, неғып қоймайды. Не бәрі бір жерге қойып тастаған. Қойыңдар, ашыңыздар, халық келе бермейді. Қашан құрадым ерді? Көшеде, машинаның ішінде. Давайте басшылардың атынан. Сіз жұмыс жасамайсыз ба? Орнынан босатыңыз. Біз қоймаймыз, до конца барамыз. Дұрыс па? Шымкент қаласында бір садин беретін жер, бірақ жерде да. Осы достық неде? Наутырдың автосонда. Осы жерден ғана береді да. Жұртты сандалдырып тұр да, қанша халық тұр мына жерде. Осы жерде ше, мысалы соны электронды түрде істеуге болмай ма? Мысалы, мысалы мынада қанша очередь келеді дейді, дұрыс па? Мысалы сіз бір нәрседегі заявка бересіз ғой, мысалы сол түрде 14-нөл сообщение түседі, дұрыс па? Сол түседі. Андай күні андай сағатта вождение десін, кесін, сол сообщениемен келеді, мысалы, дұрыс па? Сол айынан істесін. Осы жерде бір апта болды жүргенде. Очердқа жазбайды. Адам көп. Ақша сұрады ма? Ақша сұраған жоқ. 240 адам бар деп алдыңда деп. Енді келіп отырмын. Қазір 193-ші болып жазылды. Bu жерде машина қосу керек жан-жақтан. Мына жерде сұрасаңыз, қазір жақсы айтып тұрсыз. Түркістан облысы Сарыағаш, сосын Төлеметов жаңағы 4 жерден өтіп жатыр. Бірақ Сыбыр деген категория бірақ жерде.